Отандық аграрлық ғылымда қордаланған мәселе көп. Ұлттық ғылым академиясының президенті Ғылбек Күрішбаев осылай деді. Табиғи қауіп қатер кезінде ғылымның рөлі бірнеше есе артады. Ал елдегі аграрлық ғылым деңгейі көңіл көншітпей тұр. Ұлттық ғылым академиясының президенті бес негізгі мәселені көтерді. Оның ішінде аграрлық салада кадр даярлығы, оларға берілетін гранттар мен жеңілдіктерді арттырған абзал. Біздің қаржыландыру деңгейі, ғылымның қаржыландыру деңгейі басқа мемлекеттерге қарағанда, дамушы мемлекеттерге қарағанда 10 есе, дамыған елдерге қарағанда 20-30 есе аз. Бұл енді 30 жылда қордаланған мәселені қазір президентіміз шешу жолында. Қаржы жылдан жылға өсіп кетір. Бірақ мәселе тек қана қаржыда емес. Біз мына аграрлық ғылымның басқару жүйесін өзгертуіміз керек. Ғалымдардың алдына қоятын мақсатты өздерінің мүмкіншіліктеріне қарамай емес, қазір тақырыптардың көбісі сол ғалымдардың өзінің мүмкіншілігіне қарап жасап отырмыз. Біз мына экономикамыздың ауыл шаруашылығы саласының мұқтажына қарай, соның мүддесіне қарай жасауымыз керек. Әлемдік тәжірибе осы.